Қаншық келді үйге. Маған хотя бы бір нәрсе алып келдің ба сен? Бар, тамақ сал, не қарап тұрсың? Саған не жеп жатсың? Күшті күшті тамақтар заказ беріпсің ғой. Жеп көрсең ғой, пожалуйста, пожалуйста, жейінші, жейінші. Тартшы, немене бар ана? Нормально қымбат ет бермейсің ғой лучше. Тарт ана білеңді. Фу, блин. А, ойбай. Ойбай, хозяин, кешір, кешір. Мен сенің орныңа жатып алыппын ғой, байқамай. Жата бер, кел, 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 кел. Жата бер өзің, иә? Ше, не қылып келдің? Бар, бұл менің орным. А, жерге төсек салып жат. Жерге жат, бар. Кетші дедім ғой саған, кетші. Далаға шығамыз ба, не? Ура! Далаға шығамыз! Ура, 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 ура! Далаға шығамыз, кеттік, кеттік, кеттік. Шықпаймын, не? Шықпаймын дедім ғой саған, не? Шықпаймын дедім ғой, ешқайда. Шықпаймын.